Астанада қоғамдық келісім кеңестерінің республикалық семинары өтіп жатыр. Отырысқа Қазақстан Халық Ассамблеясының жанынан құрылған қоғамдық келісім кеңестерінің 80-ге жуық өкілі қатысты. Олар әлеуметтік мәселелерден бастап, халықты мазалайтын еңбек қатынастары, отбасы құндылықтары, діни ағымдар ықпалының алдын алу жолдарын талқылады. Сондай-ақ жиынға қатысушылар еліміздегі татулық пен бірліктің аймақтарда этносаралық толеранттылықтың үлгісін жетілдіру мәселелерін қарастырды. Біздің Алматы облысында қазір 3000-нан астам мүшесі бар, жаңағы 271 ауылдық округте. Әр ауылдың өзінің тыныс тіршілігі бар. Сондықтан да бір ауылдың өзінде ол қажеттілігіне қаратай 90-да бір рет жиналатын болса, кемінде 2-3 мәселе қаралады. Әйтпесе, қажеттілігіне қарай кезектен тыс та шақырыла береді. Сонда бір жылдың көлемінде 100-ге жуық мәселелерді талқылап шешіліп жататын бар.